Туған тіл айлықтың қалыбында Кавказский поселогының орта мектебінің оқушылары Қарашай Шеркеш Республикада яшайтан язушылар, емшайырлер ақында түрлі стендлер әзірлегенлер. Қонаққа келген язушыларды балалар Қарашай әдетінші айранмын елқтылар. Сыйлы қонақларды оқушылармен, оқытушылармен бірге Прикубан районының білім беру бөлігінің басшысы Хаулат Салпагарова хош көріп алды. Мектептің конференц залында 2-ші, 3-ші, 5-ші, 6-ші класслардың оқушылары Қарашай ем орыс тілдерінде сегон шайырлардың ятлауларын оқыдылар. Апаланы біля бір нақыштейді. Нек тоқтады, хор қалай кел қатыма. Башчығыны сылайын мен сый берем. Танылады, жүрек жолын үзлейсе, мен даны іздеген мен көп керем. Алайды да кел қойныма алайым. Хы, алай әт, құрылдасын чүрт бөлмей. Қайда, қачан бұллары хат жатарса, ким болса да урад деп илгенмей. Унтайық, жанға жеткен заңы. Андан ісі көп көрген бізді елік. Жарамайды насыпсіз біздерге де. Насыпті мүл бұл дүнияға келіндік. Бірна болып дүгерікке айдана, сынаған сөйтешіңіз ненейді. Артта алдырған адарладан сайғадын, ұшынғанын қуандырды менейді. Берелердің кем шіркізді? Некесін қата етіп, ұялы көкеткенді. Инан меге, ән тұйшықта барса, жүрегінде ұшынбақылық бар әсі. Дүкуадырмы? Рәхәсіп жүкуға үлкенмей, мен тұсылу ағылыққа жоқ болмаз. Мектептің басшысының білдіруіне көрі, Кавказскеде қарашайлар мен орыслар яшайдылар. Екі мілетлі әйелдер бек көп. Мектепте туған қарашай тіл бойынша 4 жоғары дәрежелі оқытушы әрекетлейді. Бүгінгі амаламады олар әзірлегендер. Қарашай Шеркеш Республикадың халық язушысы Билял Аппаев балаларға өз яратушылығы ақында хабарлады. Ол өзі драматург болғанына себеплі, оның язған пьесалары СССР-дің Россиядың көплеген сахналарында салынғаны ақында айтты. Ноғай тіл мен қарашай тілі жоқ болғанына себеплі, мен балаларға ноғай тілді өзінің ең бірінші ятлауларымды оқыдым. Йолларымда елдер әссін, құм әссін. Соқпағымды қар боратсын, қорықпаймын. Ноғай шөлім, ақ ниетім, түз есім, саға берген сөздерімнен мен тайман. Есімдеді сенің сары тастарың, шешекей мен өлеңдерге өрілген, көк құйыдың түбінде тасларың, жұлдыз бол көздеріме көрілген. Балалар өздері де көплеген ятлауларды қарашай ем орыс тілдерінде оқыдылар. Разылық сөздерін келген қонақларға Прикубан районының білім беру бөлігінің басшысы Хаулат Салпагарова айтты. Я вот сижу, слушаю, любуюсь вами, потому что вы воочию видите живых поэтов-писателей перед вами, которые приехали рассказать о своем творчестве. Рассказать о значимости родного языка, как он важен для нас всех, о том, как надо любить язык, а значит любить свой народ, а любить свой народ, значит любить свою страну, значит быть патриотом своей родины. Здесь у нас сидят ребята 2-й, 3-й, 5-й, 6-й. Я очень рада, что в таком возрасте дети интересуются. Вот они рассказали много стихов, много песен. Разных поэтов. Я думаю, если вы учите эти стихи, если ваши учителя рассказывают вам, то, конечно, вы их запомните на всю свою жизнь. Мектепте көп түрлі кружоклар, ем секциялар әрекетлейділер. Олардың ең игілердің бірісі деп хор саналады. Oh.
Амалама озғаннан соң біз Сайдат Сепиралина Арсановамын айырым хабарластық. Өзлерін тілінде үйінде сөйлемеге керек. Өзлерін тілінде балларды язып үйретпеге керек. Ноғай газетін, мен ноғайша тіл өзім выписывать етемен. Обязательно бізде мен айтадылар, Ногайский районда даже бек аз айеллер ноғай газетады выписывать етеділер. Со айтқым келеді, бәрінде призывать еткім келеді, орысша айтқанда көбісі орысшаны айтамын болыр. Газет выписывать етіп, балаларыңызды оқытыңыз. Міне біз бүгін еткендей встреча, тілін сақлап, тілінде сөйлегенде етіп, әр бір мектепте не учителдер болсын, не директор школы болсын, встречалар етіп, книгалармен, поэтлармен, писательлермен встречалар етіп, енді де тағы да со тілге көп мәне бермей керек деп ойлаймын. Міне коллективің ақында бір екі сөз, міне қайдай оқытушылар құлық етеділер. Оларса ярдамшылар болатандылар әрбір адымыңда. Мен коллективім бек икон. Көбісінші орысларман қарашайлар. Оқытатан тіліміз қарашай. Ну, ярдам бек болады. Бізім мектеп районда да, республикамызда да айтылған мектеп. Бізде көп балалар, міне егі завайт еткен заманда икон балы алатаған. 98, 96, бесеулер алып оқытаған. Бізде көп балалар Всероссийская олимпиада школьников бар. Сонда участвует еттанлар. Биыл бізім екі қызымыз умники, умницы да республикада участвует еттанлар. Міне бізім мектепті құлғататан үштілер өзлерін көрсетеділер, өзлерін білген білімлерін балларға береділер. Бүгін айтқым келеді, бізім бір үштіліміз Евдокимова Валентина Федоровна заочный конкурста первый место алып, бүгін міне Москвада бізім мектебіміздің ақында хабар айтып жатыр. Міне бұл сәттерде, бұл минутларда. Оның темасы одаренные дети нашей школы и дети с ОВЗ, которые обучаются в нашей школе. Вот эти темы на сегодняшний день очень важные, и поэтому с этой темы мы вышли уже на всероссийский уровень. Сайдат Сепиралина, сен мені 30 жыл осы жерде құлық етесің. Қарашай тілінде де сөйлеп үйренген боларсың осы жылдардың ішінде. Мен айтқым келеді, көп жолдастарымыз бар. Мен ноғайлармын бек әру общаться етемін, но көп жолдастарымыз қарашайлар. 30 жылдан бері міне поселокта тұратанымыз, жолдастарың, ауылдастарың қарашай болса, қарашайша тілді де білеміз, о тілді де сөйлейміз. Мен айтқым келеді, просто қарашайма ноғай тіл, бәр сөздерімізді бірше, бір-бірімізді аңлап, бір-бірімізге тыңлап, сөйтіп яшаймыз. Сайдат Сепиралина, міне бізім шығаяқ міне көрсетуіміз, бізім икон байрам, аналардың күн алдында шығаяқ міне не зат еурайсың, бәрі өзінің коллективіне де, бәрі де бізім бекелерге осы байрамның алдында. Бек әру байрам, айтқым келеді, бәрі аналарға да, бәрі яс қызларға да, бәрісіне де еурайым келеді, икон денсаулық. Бәрімізге де тіл бірлік, тіл бірлік болсын әйелімізде де, құлық ететін жерімізде де, тіл бірлік болсын яшаған жерімізде де, тіл бірлік болсын республикамызда да. И бәрі міне Северо-Кавказский республикада бар да. Өзім күн сайын құлық ететін коллективіме жорағым келеді. Денсаулық и көп успехи. Жетімісілер со ететан құлықларында. Балаларға, қызларға оқысынлар, өзінің мұратларына жетсінлер. Бәрімізге де ден саулық. Сау болыңыз, Фарида. Сау бол, сау бол. Бізді озғары атырғанда есілі оқытушылардың бірісі өз ойын айтты. Бәрі ноғай бекелер де Сайдат Сепиралиевнадай болсалар, сіз бек күшлі халықсыз. Қардаш халықтың ершісінен сосындай сөздер есіткенде өктемсімей болмайсың.